бәрімізді өмір иіріміне түсіп, шыр көбелек айналып жүрміз. Қайғы мен қасірет қуаныш пен шаттыққа ауысады. Қырсық шалғанда да оның арты бақытқа айналады. Кейде тығырыққа тіреліп, шығатын жол жоқтай болып көрінеді. Алайда адам баласы үмітін үзбейді. Бірақ күткендей болмайды. Мұндайда кімді кінәлайсың? Тағдырыңды, өзіңді, әлде қасыңдағыларды ма? Мүмкін өмірдің шыр айналдырған иірімі сынақ шығар. Сол сынақтан, өмірдің шыр айналдырған иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Сәлеметсіз бе? Әлгі кәрі қақпас тағы да шақыртты ма? Өте кәрі емес қой. Жұмысымның міндеті кім шақырса да барасың. Мен өмір бойы медбике болып жұмыс істедім. Емханам да бұл жерден онша алыс емес. Айнаштың айтқан кәрі қақпасы Саттар Хамитов деген кісі. Менің учаскімде тұрады. Үйде қаралады. Жасы 70-те. Екі аяғы ауырады деген болмаса, әлі тым. Кезінде көрікті кісі болғаны көрініп тұр. Әйелім қан ішіп бітіп, енді мені жалғыз қалды. Қазір қан қысымым көтеріліп жүр деп соған шағымданып жүр. Пәтерін мемлекетке өткізіп, өз қарттар үйіне барса болар еді. Кейін мен пәтерін сатып алар едім. Әйтпесе қызым күйеуі пәтерден пәтер жалдап көшіп қонып жүр. Пәтерді алса қасымда болар еді. Кешіріңіз, мен кетейін. Маған әлі бір-екі үйге кіріп шығу керек. Сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Кетсе Саттардың үйіне қарай жүгіреді. Көршім жағымсыз адам, ұрыс-керіске даяр тұрады. Өткенде немерелерін қыдырып келген еді. Бала емес пе? Шулап ойнап, ауыл деген шуладыңдар деп полиция шақырды. Рахмет қызым. Сені қайта шақырғаным үшін кешірім сұраймын. Менің жастық шағымдағы жасаған күнәларым үшін бұл да болса Алланың беріп жатқан жазасы шығар. Көршіңізді көрдім. Айнашты ма? Иә. Сізге пәтеріңізді мемлекетке өткізіп, қарттар үйіне бар деген екен ғой. Ол жерде күтім жақсы болады. Бір нәрсе болып қалса, жедел жәрдем шақыратын адам болады дегенді ғой. Мен ол жақта не істейм? Мені қартайып қалды деп ойлайсың ба? Жай ғана аяғым әлсіз. Әйтпесе саған күйеуге тидер едім ғой. Бірақ аяқтың не қатысы бар бұл жерде? Иә. Басқа нәрсе мықты болса болды ғой. Не айтып тұрсыз? Сонымен шығасың ба маған? Сен сияқты әйелдің үйде жүргені артық шол өтпейтін еді. Күйеуің бар ма өзі? Күйеуге шыққанмын. Кейін ол қайтыс болды. Өзімізді ажырасайын деп жүрдік. Басқа елдерге көз салатын деді. Иә. Еркектердің бәрі солай. Мен де қыдырғанмын, жүргенмін. Қазірде аяғым сау болса, әлде жүрер ме едім. Әйеліңіз ше? Әйелім кешірімді болды. Шыдап бақты. Кейде тіпті өлтіретіндейге ашуланып қатты болатын. Мүмкін медбике болса, қу беріп өлтіріп қоямайды кім білген. Бұндай сандырақты не үшін айтып отырсыз? Мен милицияда істедім ғой. Қазір полиция дейді. Біз жұмыс істеп жүрген кезде милиция деп атайтын. Сол жұмыс істеп жүрген кезімде бір медбике әйел өзінің жүргіш күйеуін уберіп өлтірген есінде қалыпты. Ой, сұмдық ай. Менің әйелім болғанда суыма у қосып беріп
өлтіріп, осы пәтерге ие болатын едім. Қалжыңызға қарағанда тәуір болып қалған сияқтысыз. Саттар аға, мен бәріңіз салып берейін. Ем болсын сізге, ауырмаңыз. Қайдарым жатайын болды. Иә, қында баяғыңызды алып тұрмай жатайыңыз. Осы аяқ қой. Қазір заман сондай. Тек қана әйелдер емес, балалар да солай жасап жатыр ғой. Қанша қыдырсам да бала сүймедім. Сенің балаларың бар ма? Иә, менің екі қызым бар. Сіз ауырмаңыз. Бірдеңе болса, емханаға хабарласарсыз. Телефон нөміріңді бермейсің ба маған? Қажеті жоқ деп ойлаймын. Сау болыңыз, ауырмаңыз. Рахмет, айналайын. Пәтер ата-анамнан қалған болатын. Үлкен қызым тұрмысқа шыққанда пәтерді қызыма тастап кеткем. Кіші қызым Жәмиләмен бірге бірінші алматыда бір бөлмелі пәтерді жалдап тұрамыз. Болашақта ол да тұрмысқа шығады ғой. Сол кезде өзінің пәтері болса екен деп армандаймын. Балалар үшін қолдан келген жағдайдың бәрін жасау керек сияқты. Мен балаларымнан еш нәрсе аямаймын. Рабиғаның кіші қызы Жәмилә емханаға жақын жердегі оқу орнында оқиды. Жол жөнекей кездесіп, анасы мен қызы үйіне бірге баратын. Біріншіден, екеуі жүрсе қауіпсіз. Екіншіден, жаңалықтарымен бөлісіп үйге жеткенше серуендеп қайтады. Әмінәмен сөйлеспедің бе? Ата енесінің үйіне екі үш күнге кететінін айтты ма? Иә, айтты. Не болды? Әмінәге келгенше сол үйде тұра тұрсам ба деймін. Әрі жақынырақ болатын еді, бір жағынан үйге қарайтын адам да болады. Жарайды, хабарласып көрейік. Қарсы бола қоймас. Сен қыз қусың. Жалғыз өзім жұмыстан қалай қайтам енді? Қойыңызшым, қойыңызшы. Әзілім ғой. Қазір қараңғы тез батпайды. Сен де серіп қаласың. Рабиға үлкен қызымен хабарласып рұқсат сұрады. Әмина қарсы болмады. Жәмилә шешесіне Әминаның үйінде бірге тұра-тұрайық деп ұсынады. Рабиға бас тартады. Кезінде әкелері тірі болғанда тұрған үйге барғысы келмейтін қыздарынан жасыратын. Рабиға Жәмиләға саттармен болған әңгімесі жайлы айтып береді. Әңгімеден әңгіме шығып, маған күйеуге тидемесі бар ма? Алжыған екен. Онда тұрған не бар? Әйелім болған соң тамағыма ус алып жібересің, сонымен пәтер сенде қалады дейді. Шашыны мен алжиын депті. Кәрі қақпас, өзі де білмей анам үшін қиын әңгімені қозғады. Әкем қайтыс болған кезде мен кішкентай едім. Бірақ бір нәрсе есімде. Ойнап кем де ешкімге тіс жарма деп айтқан болатын. Әкемді уландырып өлтірген анам деген күдік бар. Күдік расталмаса да көршілер пыш-пыш өсек айтатын. Үш күн бойы Рабиға үйде жалғыз түнеді. Жалғыздықтан өзін бір түрлі сезді. Бірнеше рет Жәмиләмен хабарласып, қал жағдайын біліп тұрды. Бірге тұрайық деп Жәмилә қайта-қайта шақырған еді. Бірақ Рабиға бас тартады. Келгеніңе рахмет. Қыздарың қалай? Үлкенім ата-енесінің үйіне қонаққа кеткен. Кіші қызым үлкенім келгенше сол үйде болды. Енді бүгін кеп қалу керек енді. Кішкентайын сағындың ба? Қатты сағындым. Қызым кеткеннен бері әбден жалғызсырадым. Сіздің жағдайыңызды енді түсініп жатырмын. Алдыңғы жолын не айтқаным есіңде ме? Ой, жоқ аға. Сізге тұрмысқа шықпаймын. Қайдағы тұрмысқа шығу? Мен жай ерігіп жатқан адам айта берем ғой. Саған қажетім қанша? Айтайын дегенім, жақында теледидардан бір бағдарлама көріп едім. Екеуміз келісім шарт жасасақ, сен маған қарап тұрасың. Мен алда-жалда
Бұ дүниеден өтіп кетсем, мына пәтер саған жазылады. Көршіңізге ұсынып көрмедіңіз бе? Қызын жанына көшіріп алсам деп айтып қалған сияқты. Енді ол сізге жақын тұрады. Мен алыс тұрамын. Содан кейін жұмыстан сұранып тұруым керек болады ғой. Бұл ойымды Айнашқа айтқым келмейді, көргім де келмейді. Не болды? Біз бір-бірімізді жақсы танимыз. Өмір бойы үш жерде көрші болып келеміз. Келісуін келісер ау, бірақ оған бұл ойымды айтқым келмейді. Түх, неге бәрін қиындата бересіз? Жалғыз басты адам болғаннан кейін шашылып жатады ғой, оны қайтесің. Бұны айтып отырған себебім жұмыс орныңда жақын. Әрі онсыз да маған аптасына екі үш рет келіп тұрасың. Кешке Рабиға Жәмиләмен кездеседі. Неге екені қызының көңілі жоқ. Қобалжыған Рабиға не болғанын білмек оймен қызымен сөйлесіп алмақшы. Қызым, бірдеңе болды ма? Мен білмек қой. Өзіңнің пәтерің болған қандай күшті? Аминаға қызыға қараймын. Көңілің түсірмеші енді. Қазір неше түрлі мемлекеттік бағдарлама бар ғой. Қалжыңдап тұрсыз ба? Ол үшін көп жыл бойы қаражат жинау керек қой. Мүмкін сен анау алып жатқан шалмен сөйлесіп көрерсің. Біз оны күтеміз. Ол бізге пәтерін жазып береді. Мен саған көмектесіп тұрамын. Университетте заң факультетіндегі ағайдан сұрап білдім. Бәрі заңды дейді. Анашым, не болды? Бұйырған деп осын айт. Түсінбедім. Сол алжасқан шал бүгін маған соны ұсынды. Шын ба? Иә. Yeah. Не ойың бар? Әлі жауабымды берген жоқпын. Жақсылап ойлану керек сияқты. Біздің кейіпкерлерімізде екі жақты қажеттілік болыпты. Яғни бірі материалды жағынан, екінші жағы рухани жанашырлық, рухани қолдау беру, сондай біздің кейіпкерлерімізде сезімдері бар, бірақ ол сезімдер бірімен бірі алмасып келіп отыр. Рабиға мен Жәмиля үйге көңілдері көтеріңкі болып келеді. Кеш бойы екеуі ғаламтордан тұрғын үйді қарт адамды күтуге алмастыру жайлы ақпарат іздеумен болады. Тапқан ақпараттарының көп тұсы түсініксіздеу болып шығады. Ақыры шешесі мен қызы Әминамен ақылдаспақшы болады. Үлкен қызыма осындай ұсыныс болып тұрған туралы айттым. Бұл ойымызды қызым құптады. Алдымен таныс заңгермен ақылдасқанымыз жөн деді. Әмина таныс заңгермен кездесу жайлы келісті. Таңертең заңгермен сөйлесуге бардым. Сосын шешім туралы саттарға айтпақшы болдым. Маған сол уақытта көп келетін болдың ғой. Ғашық болып қалған жоқсың ба? Аға, ойыңызды өзгерткен жоқсыз ба? Мені күтсің, пәтерді аласың деген жайды ма? Өзің не шештің? Қызыммен ақылдасып, заңгермен де сөйлесіп қойдым. Мен келісемін. Рабиға Зәкір өмір бойы медбике болып жұмыс істеп келе жатыр. Әке шешесінің қалған үйді үлкен қызы тұрмысқа шыққанда сыйлаған болады. Рабиға кіші қыз екеуі бір бөлмелі пәтер жалдап тұрады. Кіші қызы Жәмиләні де баспаналы қылғысы келеді. Табатын ақшасы аз болғасын, ойын жүзеге асыру оңай емесін түсінетін. Аяқ асты науқастарының бірі Саттар есімді 70 жастағы зейнеткер оған тиімді ұсыныс жасайды. Егер өзіне қарап күтетін болса, сый ретінде пәтерін соның атына жазып беремін деп уәде береді. Рабиға бұл ұсынысқа күдікпен қарап, қыздармен ақылдаспақшы болады. Заңгермен сөйлескесін, Саттарға келісімін береді. Ну, видите, такой договор желательно, чтобы он был очень детальный, поскольку, значит, сами же понимаете, содержание это означает. Мұндай келісімшарттарға мұқият қарау керек. Негізгі шарты адамға күтім жасау болып табылады. Ал адам қарт болса, онда ол кісінің өзінің еркеліктері болады.
өзіне күтім жасау кезінде жаңа тілектері пайда болуы мүмкін. Бір нәрсе ұнамай қалатындар да бар. Бүйтіп күткенді қаламаймын. Немесе тым көп қамқорлық жасайды деген шағым тілектері пайда болатын кездер болады. Мұндай шарттар келісім шартқа кірмеуі де мүмкін. Сол үшін мұндай келісім шартқа отырмас бұрын бәрін анықтап алған жөн. Соглашение в круг этих обязанностей, поэтому желательно в таком договоре детально полностью расписать. Саттар Рабиғаның шешіміне қуанады. Келісім шартқа қол қоймас бұрын қарт кісі құжаттарды мұқият тексеріп, таныс заңгермен ақылдасады. Рабиға да өзіне міндеттелген шарттарды жауапкершілікпен қабылдаған болады. 70 жас деген 95 емес. Дәрігер ретінде өмір бойлық рента 1 жыл, 5 жыл, тіпті 25 жылға дейін де созылуы мүмкін. Мен жағдайда асықтырғым келмеді. Ол кісіге көмектескім-ақ келеді. Өзімді де, Жәмиланы де сол міндеттерді ұзақ уақыт атқаруымыз керек дегенге дайындадым. Бәріміз келістік. Саттардың үйде жүруінің өзі қиын болғасын, маған үйдің кілтін берді. Құжаттарға қол қойылғаннан кейін Рабиға Саттарға ең алдымен үйді тазалап, ретке келтіруді ұсынады. Шешесіне көмектесу үшін Жәмиля да келеді. Мұны Айнаш байқап қалады. Амансыз ба, Айнаш? Сендер қайдан жүрсіңдер бұл жерде? Саттар аға өтініп еді, үйін тазалап жатырмыз. Емхананың қызметіне кіретін болған ба сонда? Қызметкерің тегін болса, мені енді де жинап берсеңдерші? Жоқ, емхананың қызметіне кірмейді. Мен жай өзім қызымда келіп көмектесіп жатыр. Сәлеметсіз бе? Көріп тұрмын. Отбасыларың бәрін топырлатып әкеліп алыпсың. Пәтерге көзің түсіп жүр ғой, иә. Ерте ма, кеш па? Айнаш біздің келісім шартымыз туралы еститін болады. Сол кезде ол мен оның жолын кестім деп ойлайтынын түсінем. Айғай шуын маған емес Саттарға көрсетсе екен. Айнашқа мен қастық істеген жоқпын. Саттар ағаға маған ұсынғанды көршіңізге де айтыңыз дедім ба? Дедім. Қалжыңдап жағдайдан құтылып кетейін деп едім. Саттар аға келікті. Не айқайлап тұрсың? Мыналардың нағып жүрген білгім келеді сенің пәтеріңде. Онда не жұмысың бар? Жай ғана көрші емеспіз бе? Мен Рабиғамен келісім шартқа отырғанмын. Болғандай келісім шарт? Өмірлік рента деп аталады. Мен өлгеннен соң пәтер Рабиғаның атында қалады. Түсіндіңіз бе енді? Қызғанып тұрсың ба? Қызғана да қызыға бер. Айнаш, сізге бірден айтпағаным үшін кешірім сұраймын. Мұны естігенде көңіліңіз түсіп қалатынын білгем. Сонымен қандай келісім шарт? Мен Саттар ағаға көмектесем, қамқорлық жасаймын, кірін жуып, тамағын жасап тұрам. Ұйықтауға жатқызу, төсекке апару, сылап сипау, сол келісім шартқа жата ма? Айнаш, не айтып тұрсыз? Ол азғын адам. Оған сенуге болмайды. Жаб аузыңды. Сен менің аузымды жабушы болма. Оған әсіресе жас қыздар ұнайды. Сенің қызыңның жасындай болған кезінде ол маған тиіскен еді. Дегеніне жетіп, содан кейін мені тастап кетіп отыр. Сен одан абай бол. Ол көресіні көрсетеді әлі. Жоғал бұл жерден. Айнаш, кетіңіз. Сен мені қуатындай кімсің? Өзі қуған кезде кетемін мен. Құл сендерге! Мұна Медбекенің зымияның қарыш, инемен дуалап бірдеңе салған ба? Кәрғақпасты өзін айландырып алған ба? Әлде кәрғақпас патерімен қызықтырып айландырып алған ба? Көзімді бақырайтып қойып бұлардың істеп жүргенің қарыш, әлі-ақ өкінетін болады. Мен бұны бұлай қалдырмаймын. Жаңа болған жанжал үшін кешірім сұраймын. Өзек басылады. Ол да шуылдықсыз. Бәрі жақсы болады. Айтқан рас па? Не рас па? Алдап тастап кетті дегені? Шын. Күнәңді несін жасырайын?
ол кезде жас болды, әрі сұлу еді. Көз салғаным рас. Кейіннен ол өз жабысты. Қашық боп қалды ма, басым бәлеге қалды. Әйтеуір зорға құтылды бол. Айнашпен болған жанжалдан кейін, Саттар ағаның сөзінен кейін қайдан ғана келістім деп өкіндім. Өзім жұмыста болғанда Жәмиләні үйіне жіберіп тұрамын деп ойлағанмын. Енді оны ол үйге жалғыз жібере алмаймын. Мұндай адаммен араласудың өз қорқынышты ғой. Не болса да ойымды Саттар ағаға айтайын дедім. Саттар аға, басынан келісіп алайықшы. Менің де қызымның да көзінше ондай қылықтарыңызды көрсетпеңіз. Онда не? Келісім шарттан бас тартам. Ол аз болса, полицияға шағымданам. Әй, сен өзі кіммен сөйлесіп тұрғанды ұмыттың ба? Келісім шарттан, қазірақ бас тартсаң да маған бәрі бір. Айнаш қайтсам, қазірақ жүгіріп келеді. Ал енді полицияға шағымданан деп мені қорқытпа. Милицияда талай жыл жұмыс істегенмін. Ал егер де шағымданам десең, өзіңе пәле болады. Осыдан кейін Рабиға үй түрлігін ойлағысы да келмей қалды. Жәмил екеуі үй жинауларын тез аяқтап кетіп қалады. Саттардың үйінде де, жолда да қызы аузын ашпады. Үйге жеткенде ғана Жәмилә шешесін айыптап шығады. Мұның бәріне не істедің? Не істедім? Нені айтып отырсың? Ақмақ көрші әдейі жанжал шығарды. Ал сен болса соның сандырағына жас қыздай сеніп қалдың. Қайдағы сандырақ? Өзің де естідің ғой. Рас екенін ол мойындады. Содан үндемей отыра берсең болар еді ғой. Ал сен болса өзіңше шарттарыңды қоя бастадың. Қандай шарт? Бұдан кейін бірдеңе істейтін кезде ойланатын болады. Ешқандай пәтер де, келісім шарт та болмайды. Енді сенің ақымақ қыз секілді маған бажылдауың қалып еді. Кетіңдер, Айнашты шақырам деген сөздерді ол жай айта салды. Шақырмайды ешкімді де. Пәтер үшін сатылмайтынымызды біліп жүрсін. Ұрлық жасады деп полицияға барсаң не істейміз? Оны өзім де ойландым. Полиция туралы айтқаным артық болғанын мойындаймын. Менде не істейміз? Оны жақсы танымасам да, мінезі қызба ашуланшақ екен көрініп тұр. Ал ашуланшақ адам тез суиды. Тыныш отырып мен сабырға келемін, ол да сабырға келеді. Ертең барып кешірім сұраймын. Татуласып кететініме сенімдімін. Әрине жалғыздықтан бәрі қорқады, кәріліктен бәрі қорқады, қартаю кезінен. Уақыт өте келе адамда жас келе психологиялық өзгерістер жас кезеңімен әрине міндетті түрде болады. Ол кезде адамда тез көңілі қалушылық, эмоциялық өзгерістер құбылып тұрады. Яғни айтады ғой, қартайғанда бір бала деп. Яғни қартайған сайын адамда бір адам оны өзі толыққанды жауап беріп, толық кейде түсінеді, кейде түсінбей де қалуы мүмкін. Келесі күні түс көзіліс кезінде Саттарға кіріп шықпақшы болады. Кешірім сұрайын дейді. Саттармен асықпай сөйлесіп, келісім шартқа қол қою, шектен шығу деген сөз емес екенін білдіргісі келген бола. Саттардың үйінің босағасын аттағаннан ақ асықпай отырып сөйлесудің ыңғайы келмейтінін түсінді. Ойпырмай, малайы келді ғой. Тағы біреуін алып кел деп дүкенге жіберерсің. Олда көп сөйлей берме. Бопты, менің нем кетеді. Өз малайыңды өзің жұмса. Көршіміз татуласу үшін келіпті. Өзің көріп тұрғандай құр қол келмепті. Көріп тұрмын. Сізге шүбе болмайды ғой. Кішкентай ана ұрттады. Неге олай істеп жүрсіз? Сен үшін тырысып жатырмын ғой. Тезірек сен сияқты көршінің пайда болғанын қалап. Нені айтып тұрсыз? Оған көпшіл зиян болса, пәтер саған қалады ғой, солай емес пе? Олай емес. Онда оның денсаулығы үшін алып қоярсың? Жоқ, рахмет. Айнаш, қой! Безілдемей тарт түріңді. Кет үйден. Болды, болды. Малайы мен есіне кедергі болмайын мен.
Шынымды айтсам, мұндайды күтпеген едім. Айнашпен болған жанжалдан кейін оны көремін деп ойламадым. Мені бақталас ретінде көретін білемін. Саттардың пәтеріне көзі түсініп жүргені айдан анық қой. Неменеге ішкізетінін түсінбеймін. Ішімдік туралы Айнаш әкелгеннен кейін айтып тұрған жоқпын. Дәрігер ретінде айтып тұрмын. Сізге ішуге болмайды. Не жұмысың бар? Үйтіп айтатындай, әй дейтін әжем емессің. Қой дейтін қожам емессің. Не үшін келдім? Сөйлесу үшін келдім. Алдындағым үшін кешірім сұрайын деген. Кеше сөйлескенбіз. Мен оған алып қосарым жоқ. Кешірім сұрайды деп күтпе. Тағы не? Қан қысымыңызды өлшейін деген. Ішімдік ішіп алып солай. Енді оның қажеті де жоқ. Мен де солай ойлайын. Басқа айтарың бар ма? Болмаса кет. Сау болыңыз. Рабиға саттармен татуласа алмай қалған үшін қатты уайымдады. Кешке қарай болған әңгіменің бәрін Жәмиләға айту керек болды. Алжыған шал қалай екен? Айнаш менен бұрын барып алыпты. Солай ма? Мен барсам Айнаш отыр екен. Араға алып барып ішкізіп отыр. Малай деп әбден намысыма тиді. Оңбаған. Ал алжыған шал не деді? Сөйлескісі де келмейді, үйден қуып шықты. Ренжулі отырды. Не істеймін өзім білем дейді. Ішіп кеткені дұрыс та шығар. Не айтып тұрсың? Пәтер деп есіңнен адасайын дегенсің бе? Ол тірі адам, мен оған көмектесіп жүрмін. Өйткені мен дәрігермін. Мен адаммын, хайуан емеспін. Бопты, хайуан болмасаң, бірінші Алматыдан бір бөлмелі пәтерді жалға алып жүре бер, өзіңе жақсы болса. Керек болса, сол аяқ болсын. Неменеге сонша шуланасың? Мен саған оны улап өлтір деп жатқан жоқпын ғой. Жап аузыңды. Бұлай айтуға қалай датың барады? Жанжалдан кейін Рабиға мен қызының арасы суып кетеді. Саттармен де татуласа алмады. Үйіне барған сайын оны мас күйінде көреді. Майда шүйдегі бола тиісе береді. Рабиға келісім шартта көрсетілген міндеттерімді орындап жүрмін десе, ұнамаса кет деп жауап береді. Екі аптаның ішінде Саттар қырсық мінезімен әбден титығымды шығарды. Сорпаның тұзы аз. Оқитын кітабымды орнына қоймаған соң таппай жүрмін. Шұлығым қайда деп мазамдалды. Мұнысымен қоймай бәрін дөрек түрде айтады. Өзі мас. Келісім шартты бұзамын деп өзіме уәде бердім. Еркелігін көтеріп жүрген себебім, шешімімді қызыма қалай айтарымды білмей жүрдім. Алдымен Саттардың өзіне айтайын деп шештім. Осы ойыммен пәтеріне келген болатынмын. Саттар аға, сізге не болды? Саттар аға, ашыңызшы көзіңізді. Рабиға Зәкір кіші қызына пәтер әперуді армандайды. Медбике жалақысына пәтер алу ұзақ уақытқа созылатын жақсы түсінетін. Науқастарының бірі Саттар өмірлік рентаға келісім шартқа тұруды ұсынады. Өмірлік рентаның шарты бойынша Рабиға оған қамқор болады. Ал Саттар бақилық болғанда пәтер әйелдің атына жазылады. Рабиға бұл ұсынысқа күдікпен қараса да келісім шартқа отырмақ болады. Саттардың мінезі оңай болмай шығады. Бұған қоса Саттардың көршісі Айнаш та жанжал шығарып тыныш жүрмейді. Оның да зейнеткердің пәтеріне қатысты өз ойы бар еді. Айнаш Рабиғаны Саттарға у беріп өлтіріп, пәтерге ие болғысы келетін айыптап шығады. Шыдамы таусылған Рабиға келісім шартты бұзуға бел байлайды. Шешімін айтуға барғанда Саттардың жерде ес-түссіз жатқанын көреді. На основании договора этой ренты получается свидетельство о смерти, а потом өмірлік рента келісім шарты бойынша пәтерді алу үшін қайтыс болғаны туралы куәлік керек. Сосын бақилық болған адамның жазып қалдырып кеткен өсиеті болуы қажет. Оны нотариус арқылы күтім жасаған адамға қалдырады. Қайтыс болу туралы куәлік дайын болғанда халыққа қызмет көрсету орталығына апарып пәтерге ие болады. Обратиться в ЦОНы и на нее переоформится документация. Саттар аға. Саттар аға.
аға. Саттар аға. Рабиға жедел жәрдем шақырып, Саттарға өзінің білгенінше көмектесе бастайды. Саттар дәлігілдер келгенше есін жинап алады. Маған не болды? Жүрегің ұстап қалды. Мен келсем, сіз жерде жатырсыз. Мен аяғым ұстамайтын болып қалды. Аяғыңыздың еш қатысы жоқ. Соңғы кезде көп арақ ішіп кеттіңіз ғой. Сізге болмайды деп айттым. Жедел жәрдем Саттарды ауруханаға алып кетті. Үйдің ішін жинайын деп біраз уақытқа қалдым. Жәмила бұл жағдайды естігенде қалай қабылдар екен деп соны ойладым. Сол уақытта Айнаш та жетіп келді. Шыдай алмай ішімдегінің бәрін бетіне айттым. Не болды? Дегеніңе жеттің бе? Нені айтып тұрсың? Саттар ағаның жүрегі ұстап қалды. Ауруханаға алып кетті. Онда мен не қалсын бар? Арақ ішкізіп жүрген сізсіз. Жоспарыңыз сол ма? Іштіртіп, одан ары жаман мінезін көрсетсін деген арам ойдасыз. Мінезіне шыдай алмай келісім шарттан бас тартады деп ойладыңыз ғой. Керек еді маған. Ал сен болсаң, жедел жәрдем тез келмесін деп, өлім үйде қалсын деп ойлаған шығарсың. Қызғанбай қойыңыз. Мен келісім шарттан бас тартамын деп айтуға келгенмін. Маған кету керек. Олай болса үйдің кілтін тастап кет. Келісім шарт бұзылғанда Саттар ағаның қолына кілтін беріп кетемін. Болды, шығыңыз. Саттардың үйінен шыққанда Рабиға өзін нашар сезінді. Үйге қарай келе жатып, өзінің әрекеті жайлы ойлай бастайды. Саттар еденде ес түссіз жатқанда, оған көмектесейін бе, әлде өле берсін бе деп ойлаған үшін қатты күйзеледі. Бар ойымен тек Жәмиләмен ғана бөлісе алады. Үйіне жеткенде көз жасына ерік береді. Анашым, саған не болды? Анашым. Саттар. Не істеді, ренжітті ме сені? Жоқ. Жүрек ұстап қалып. Үйге кірсем жерде жатыр. Не істерім білмей қалды. Көмектесейін бе? Жоқ, күтіп тұрайын ба деп ойладым. Сосын не істеді? Жедел жәрдем шақырдым. Қолымнан келгенше көмектестім. Өз өзіне келген кезде ауруханаға алып кеттім. Сұмдық. Сен мені жек көретін шығарсың. Бірақ мен дұрыс істедім. Анашым, о не дегені? Мен сені қалай жек көрейін? Кешегі істегенім дұрыс болмады. Мен сенен кешірім сұраймын. Сен менің жалғыз жанашырымсың ғой. Неге жылайсың? Арам пиғылым үшін ұяламын. Есіме түссе, шошырлық нәрсе. Қандай адамға айналып бара жатырмын. Пәтер ұрсыншы. Өзіңнің пәтерің болған жақсы ғой. Бірақ бүйтіп жеткен пәтер ұрсын. Рахмет қызым. Мені түсінгеніңе рахмет. Келесі күні Рабиға Саттарды жатқызған ауруханаға хабарласады. Жағдай жақсы екенін біледі. Рабиға Саттарды үйіне жеткізіп салу үшін барады. Үйге жақындағанда Саттар сыртта сәл отыра тұрады деп өтінген болады. Таза ауаға шықпағалы көп болды. Иә, сізге ол пайдалы. Сен Рабиға кәріде алжыған шалды кешірші. Мен бәрін түсінем, сізге де оңай емес. Рабиға сен жақсы адамсын. Қанша көмек көрсеттің, қыр қоңымды жуып, тамағымды істеп. Сонда да мен сенің көп жақсылықтарыңды түсінбеген екем. Бәрі дұрыс, сол күні сізге... Тоқтай тұр. Ауруханаға барғанда маған егер де уақытында жедел жәрдем шақырылмағанда уақытында сен көмек көрсетпегеніңде өліп қалуым мүмкін екенін айтты. Міндетім ғой ол менің. Егер өйтпегеніңде пәтер сенікі болар еді ғой. Иә, солай шығар. Бірақ олай істеуге арым жібермеді.
Рахмет саған, Рабиға. Бүгін күн қандай тамаша, табиғат қандай тамаша. Құстар сайрап, балалар да ойнап жүр. Мен саған мәңгі ризамын. Жасаған жақсылығыңды еш ұмытпаймын деп уәде беремін. Рахмет, ауырмаңыз. Рабиға келісім шарттан бас тартқысы келгенін айтады. Саттар олай істемеуін өтінеді. Рабиғаның қамқорынсыз тұра алмайтынын айтады. Қырсықтығымды қоямын деп уәде береді. Саттар сөзінде тұрды. Барып тұрдым. Арасында Жәмила да көмектесіп тұрды. Айнаш бізбен Саттармен кездесіп қалмауға тырысты. Бәрі жақсы болып келе жатқан. Сосын құдалар хабарласты. Жәмила екеумізді мерейтойға шақырды. Саттар аға, мен кетейін, жиналуым керек. Жарайды, қанша уақытта кетіп бара жатырсың? 3 күнге. Асықпа, демалып қайтты. Бірдеңе болса, хабарласарсыз. Мен өзімнің әріптестерім біреуін жіберем сізге. Бәрі жақсы болады, уайымдама. Тамағыңыз тоңазытқышта, ақтың бәрін жуып өтіктеп қойдым. Жәмидаға сәлем айт, жолың болсын. Сау болыңыз. Рабиға Саттармен бірнеше рет хабарласты, бірақ ол жауап бермеді. Бұған Рабиға таң қалмады. Себебі Саттар кейде телефоны жанында болмаса алуға ерінеді. Ал үшінші күні Рабиғаға полициядан хабарласып, Саттардың бақилық болғанын айтады. Тергеу алдындағы тексерулер, пәтерді Рабиғаның атына ауыстыру секілді қағаз жұмыстар бір айда алды. Қағаз жұмыстарының машақаты біткесін Рабиға мен Жәмила пәтерге көше бастайды. Бірақ жаңа үйде оларды тосын сый күтіп тұрған еді. Әмішім, мынаны қараңызшы. Кім істегенін бірден білдім. Айнашқа барып есігін қақтым, бірақ ол ашпады. Заттарымызды жинап, енді болып едік, Айнаш та пайда бола қалды. Ой, бетсіз немелер, келдіңдер ма? Тағы да солай істейтін болсаң, полицияға шағымданамын. Шындықты есту ұнамай қалды ма? Қандай шындық? Удай мас қылып, есінен ауғанша арықшытып жүрген кім? Нағыз қаншер сенсің. Ойпырмай, адам өлтіруді кәсіп қылған мен ба, сен ба? Не деп тұрсың, ақымақ? Саттар маған барлығын айтып берген. Күйеуіңмен ажырасайын деп жүргенде, байың аяқ асты қайтыс болыпты. Қыдырып әйелдерге барып жүрген соң ажырасқың келген екен. О, дүниеге аттандырып жүрген. Сен емессің ба? Жетер енді. Жетер енді. Анашым, керек жоқ. Абдан дейдім. Анашым, керек. Не деген адамсың? Ал сіз статья жия алмайсыз ба? Осыдан кейін осындай көршімен осы пәтерде тұру мүмкін емес екендігін түсіндім. Неше түрлі жаман ойлар келді. Мен күйеуім екеуміз бірге тұрған пәтерге де барғым келмеуші еді. Үйге кіре сала бәрі есіме түсіп ойланып қалдым. Бұл жаққа да көп келмейтінмін. Екінші қызыма аты жаман пәтерді бергім келмеді. Рабиға Саттардың пәтерін сатып несиеге жаңадан үй алады. Бір жылдан кейін Рабиға мен өмір бойы дәрігер болып істеген әріптесі хабарласып, өмірлік лентаға келісімшартқа отыруын ұсынады. Саттармен болған оқиғадан кейін мен бұл ұсыныстан бас тартпақпын. Өте қиын нәрсе. Біреуді қарап, шаршап шалдыққанды айтпаймын. Бөтен біреуге қарайсың. Біріншіден өз эмоцияңды ұстай білуің керек. Әрқашан көңіл күйде болу қажет. Екіншіден пәтер үшін ғана қызмет көрсету дұрыс емес. Шын ниетпен қарау қажет. Саттармен маған өте қиын болды. Басынан осылай болатынын білсем, келіспейтін едім. Ал бұл әйелді мен жақсы танимын. Ол одан да бетер өткен қырсық. Көп нәрсені талап ететін адам. Мен бас тартамын.